Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар, студияда Нуарбек Жәлел. Ұлттық нақыштағы перделер, құрақ көрпелер мен жастықтар. Тұрмыста кеңінен қолданылатын осы бұйымдарды кәсіп көзіне айналдырған Екібастұз қаласының тұрғыны тәп-тәуір табыс тауып отыр. Алты баланың анасы Гүлперизат Өтеғұлованың қолынан шыққан бұйымдарға шет мемлекеттерден тапсырыс берушілер көбейген. Гүлперизат Өтеғұлованың тігінханасы құрақ көрпенің бірнеше түрін тігеді. Қошқар мүйіз ойымен өрнектелгені, ұсақ маталардан құралғаны бар. Тұтынушының таңдауы ең күрделі түрлеріне түседі екен. Ол 300-400 жиынтықтан тұратын төр көрпелер. Ең күрделісі көрпешенің ең әдемісі, бағасы да жоғары бағадағы сол осы құрақ араласқан көрпеше бағалы. Және қолдан жасалынған жуып ала береді. Қазір заманауи замок салынып, оңай шешілет, стиральный машинада жуып ала беретіндей сапалы қылып тігіп жатырмыз. Құрақ құрау ежелден келе жатқан қолөнер түрлерінің бірі, шеберлер мата қиындыларын жыртыс теберіктерді кәдеге жаратқан. Қазақ қыздың жасауына міндетті түрде құрақ көрпе қосқан. Өмірлері құрақ көрпеде әдемі болсын, дүниелері тез құралсын деп ырымдаған. Россиядан, Дағыстаннан, жақында Германияға жібердік біздің осы Екібастұздың қызы күйеуге шығып, қазаққа, Германияның қазағына, сол жаққа дүниесін бәрін маған жасатты. Осы қыздарымен бірге дем алмай, өзім кішкентай өзі жақында босандым, бір айлық. Ана кісінің көңілі қимаймын, сіз деп беріңізші, именно сіздің көрпешелеріңіз керемет деп. Шағын тігінханан ашу үшін іскер әйел 250 мың теңге грант ұтып алған. Жергілікті әкімдік ғимарат жағынан көмек беріпті. Қазір мұнда 3 адам жұмыспен қамтылыпты. Мен медицина саласында еңбек еттім. 6 күншілікке бала жасымнан құмар болып өстім. Бұрын үйде тігетін едім. Ал Гүлперизатпен әлеуметтік желі арқылы таныстық. Оның жұмыстары маған қатты ұнайды. Гүлперизат Өтеғұлова 33 жасында 6 баланың анасы атанды. 4 сәбиі өз құрсағынан, 2 қызды осыдан 4 жыл бұрын балалар үйінен асырап алды. Кәсіппен айналысуға бесіктегі сәбидің еш кедергісі жоқ дейді ол. Балаларын бесікке бөлеп өсіріп жатыр. Әкемнің істеген бесігі ойып салып, уже неше жыл болды, қызым жатты. Қызым одан ұлым, мына ұлым, ана ұлым, міне енді кенже ұлым жатыр. Бесікке міндетті түрде бөлейміз. Тыныш, тай-тай ұйықтап жатыр. Бесік балаға жақсы, аяқ түзу болады дейді, ұйқысы тыныш болады. Памперс кигізбейсің, эконом. Қыздың жасауымен қатар перделер мен ұлттық киімдерге де тапсырыс көп. Қазақы нақыштағы бұйымдардың ескезін өзі сызады. Матаны тапсырыс бойынша Түркиядан алдырады. Отбасының таза кірісі айына кем дегенде 300 мың теңгені құрайды. Көп баламын деп қарап отыруға Гүлперизаттың уақыты жоқ. Ол қыздарында тігіншілікке баулу үстінде. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Омельницкий, хабар 24, Павлодар облысынан. Атырау қалалық жедел жәрдем станциясына тәулігіне 1000-нан астам қоңыраулар мен шақырту түседі екен. Оны станцияға қарасты 47 бригада қызмет көрсетуді уақытылы үлгеруі тиіс. Әрине, техникалық мүмкіндікті айтпағанның өзінде адами фактордың өзі осынша қарбаласқа шыдай бермес анық. Соған қарамастан қиында қызықты мамандық иелері адам жанына араша түсу үшін қолдан келгеннің барлығын жасап бағуда. Үлгере алмаған жағдайда оларға еріктілер көмекке келеді. Солардың бірі ерікті Арман Қасымов. Мұнай саласының маманы бола тұра, қағылез азамат 11 жылдан бері жедел жәрдем қызметіне көмектесіп келеді. 4-я бригада, ответьте, центральной станции, 4-я бригада. Қалалық жедел жәрдем станциясы тәуліктің қай мезгілі болмасын қарбаласқа толы. Себебі мұнда адам өмір үшін күрес тынымсыз жүріп жатады. Қанша түрлі жан иесі болса, сонша тағдыр бар. Ал олар бас ауырып, балтырсыздаса дәрігерлерге жүгінері қақ. Жедел жәрдем жаны қиналғанның ақырғы үміті. Мұнай компанияларының бірінде қаржыгер болып жұмыс атқаратын Арман қолы қалт етсе осында асығады. Ол 11 жылдан бері станция дәрігерлерінің қол қанатына айналған. Арман жайлы айтатын болсақ, волонтер жұмысымызға көмегі өте зор. Көмектесіп, носилка тасып, бізбен таңға дейін жүрген кездері болды. Сол үшін көп-көп рахмет айтамыз. Жедел жәрдем қызметі қашанда артық қол көмегіне зәру. Еуропа елдерінде бұл мақсатқа еріктілер жұмылдыру көптен қолға алынған. Ал елімізде енді ғана қолға алынған қанат қақты жобаның алғашқы қарлығашы Арман Қасым. Ол қолынан келгенше қиналғандардың қасынан табылуға, сол арқылы жедел жәрдемшілер жұмыстың қолғабыс етуге қашанда дайын. Моя задача машину приготовить, внутри порядок навести.
Менің міндетім көлікті дайырлау, қажет болса салон үшін тазалау. Көп жағдайларда ауыр жарақат алғандардан қандақтар қалады. Ол келесі шақырушыға кері әсер етер анық. Сол себепті кезекті шақыртуға көлікте дәрігерлерде дайын болу керек деп ойлаймын. Тәулігіне қалалық жедел жәрдем стансасы 1000-нан астам шақыру түседі екен. Олардың ішінде түрлі жағдайлардан ауыр жарақат алғандар мен дерті асқынып дәрігерлер көмегіне жүгінетіндер де аз емес. Егер осындай шақырулардың септігі тиіп науқас аман қалып жатса, онда Арман Қасымовтың да үлесі бар. Бүгінде мұнайлы өңірде еріктілердің жедел жәрдем қызметіне тарту кеңінен қолға алына бастады. Олар үшін арнайы шеберлік сағаттар ұйымдастырылып келеді. Айтқандай, келесі жыл еліміз бойынша еріктілер жылы деп жарияланғалы отыр. Демек, қоғам жұмысынан шет қалмайтын Арман сынды қағылез азаматтардың қатары толығары анық. Арыстан Бекен, Жамантай Матенов, Жандос Рахматуллин, хабар 24, Атырау. Өткен тәулікте елордада 70-тен астам жол көлік оқиғасы тіркеліп, бір адам жарақат алған. Қалың жауған қар көлік қозғалысын қиындатты. Қалалық полиция департаменті автокөліктерді жолдың жиегіне қоймауды ескертеді. Себебі жиектегі көлік көшелерді қардан тазалау жұмыстарына кедергі келтіріп, арнай техниканың жолын бөгейді. Рұқсат етілмеген жерде тұрған көлікте эвакуатор мен айыппұл тұрағына жеткізілетіні жайында да құлағдар етті. Өңірде құбылмалы ауа райы сақталады, сондықтан жолда жүргенде сақтық шараларын естен шығармаған жөн. Шымкентте төтенше жағдайлар департаментінің мамандары отбасылық жатақханаларды тексерді. Қалада олардың саны 10-ды құрайды. Газдан уланудың алдын алу шарасы негізінде өткен рейдте мамандар 30 мыңнан астам үйді аралады. Негізінен бұл баспаналардың тұрғындары орталық газ құбырына қосылмаған. Сондықтан да олардың дені бөлмеде газ баллон пайдаланады. Бұл қайғылы оқиғаға келу мүмкін екендігін құтқарушылар халыққа жеткізді. Биылғы жылы қалада өрттің саны артқан дейді төтеншеліктер. Жалпы жыл басынан бері 166 өрт тіркелген. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда 26,2%-ға өсіп отыр. Төтенше жағдайлардан болған жиынтық материалдық шығын биыл 200 миллион теңге. Әсіресе тұрғын үй секторында өрттердің саны көп. Мұнда негізінен қызыл жалын электр сымдарының, пеш және газ жабдықтарының ақаулықтарымен рұқсат етілмеген жерлерде темекі шегуден пайда болатын көрінеді. 2019 жылмен 18 жылы салыстырғанда 9 айлығында 28%-ға өрттің саны өтіп көтерілген болатын. Қазіргі осы жұмыстың берген нәтижесі, қазір өрттің пайызы азайып жатыр, 23%-ға дейін түсті. Өртті мүмкіндігінше азайту біздің әрқайсымыздың міндетіміз. Елімізде азаматтарға тегін заңгерлік кеңес беруді көздейтін республикалық қорғау жобасы жүзеге асып жатыр. Айта кету керек, аталған жоба аясында барлық қалалар мен аудан орталықтарында заңгерлік көмек беретін 210 орталық ашылған. Орталықтар арқылы бірінші кезекте өмірлік қиын жағдайларға тап болған жандарға көмек көрсетіледі. Олардың қатарында ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар мен кәмелеттік жасқа толмағандар, пробациялық есепте тұрғандар, қариялар мен мүмкіндігі шектеулі жандар бар. Мәселен, Батыс Қазақстан облысында тамыз айынан бері 500-ден аса адам осындай орталықтардың көмегіне жүгініпті. Жоба жетекшілерінің айтуынша өңірде 13 орталық ашылған. Қазір аймақта еріктілер мен болашақ заңгерлерге қала берді әлеуметтік жағынан аз қамтылған жандарға аталған жобаның жай жапсарын түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр. Қорғау жобасы өте қажетті ойлаймын. Біздер сияқты мүмкіндік шектеулі жандар үшін өте қажет нәрсе, керек нәрсе. Енді қазір біз қорғауға жолығып тұрық, бізге көмектессін деп, көмек сұрап, біздің құқымызды қорғалсын. Қорғау дейтін жоба тегін. Тегін мына әділеттік кеңес береді, мына әлеуметтік өмірі төмен адамдарға. Көп балаларға, я көп мына пенсияда дұрыс есептемеген, сондай мәселемен келеді. АСП-де дұрыс санамаған, сондай көп мәселелер түсіп жатыр, соларды қарастырамыз. Бангладешке бүл-бүл дауылы жақындап, 100 мыңнан астам адам эвакуацияланды. Жағалауға жақын орналасқан аудандарда дүлей желден қорғану шаралары жүргізіліп жатыр. Ол Монгла және Читтагонг порттарымен бірге әлемдегі ең үлкен мангр орманы орналасқан Субдаран аймағында басып өтеді деген болжам бар. Қазір алапат дауыл мұхитта сағатына 120 шақырым жылдамдықпен соғып жатыр. Айта кетейік, Бангладеште дауыл жиі тұрады.
Соңғы жылдары билік дүлей желдерге дайындықты күшейту арқылы адам шығын едәуір азайтуға қол жеткізген. Конго Демократиялық Республикасында өткен айдан бері жалғасып келе жатқан нөсер мен су тасқынан 30 мың адам баспанасыз қалды. Олардың арасында мыңдаған бала бар. Тұрғындар шатырларда күнелтуге мәжбүр. Табиғат апатынан жапа шеккендерге ауызсу, дәрі-дәрмек және азық-түлік жетіспеуде. Жергілікті халықаралық ұйым өкілдері осындай апатты жағдайға қарамастан мемлекет тарапынан көмек көрсетілмей жатқанын айтады. Нөсерден Убанга өзені бірнеше рет арнасынан асып, елді мекендерді қайта-қайта су басып жатыр. Жергілікті тұрғындар мұндай су тасқыны елде соңғы 5 жылда алғаш рет болып тұрғанын айтады. Боливия әскерлері халықтың президентке қарсы наразылық шерулерін басудан бас тартты. Әскердің ішкі саяси істерге араласпайтыны туралы қарулы күштердің қолбасшысы Уильямс Калиман мәлімдеді. Бірақ әскерлер биліктен жағдайды ушықтырмауды сұрап отыр. Еске сала кетейік, Боливияда наразылық шерулері қазанның 20-сы күні президенттік сайлаудан кейін басталды. Оған конституциялық соттың президент Эво Моралестің жеңіске жеткендігі туралы шешімі себеп болды. Оппозиция бұған наразылық білдіріп, қақтығыстар басталды. Соңғы мәліметке қарағанда 3 адам қаза тауып, 380 адам жарақат алған. Қазақстан дүниежүзілік туристік альянсына мүше болады. Шанхайда өтіп жатқан халықаралық сауда көрмесінде осындай меморандумға қол қойылды. Келісім аясында туристік альянс құзырындағы ғылыми зерттеу нәтижелерімен құнды мәліметтер қорына қол жетімділік артады. Бұған қоса ұйымға мүше мемлекеттермен тығыз байланыс орнайды деп күтіліп отыр. Сондай-ақ, кәсіби кеңестер мен тренингтер ұйымдастыру арқылы туризм саласындағы мамандарды даярлауға да үлес қоспақ. Айта кетейік, дүниежүзілік туристік альянстың қазір 191 мүшесі бар. Қазақ туризм компаниясы арнайы келісімге қол қоя отырып, еліміздің аталған ұйымға мүшелікке өткенін мақұлдады. Қазақстан, Өзбекстан, Тәжікстан және Қырғызстан елдері туристер үшін бірлескен бағдарлама әзірлемек. Бұл туралы Шымкентте өткен басқосуда айтылды. Олар өз білімдер мен біліктіліктерін біріктіріп, тізе қосып жұмыс істеуді жоспарлап отыр. Тараптар алғашқы Темірлан атты турды келер жылы жүзеге асыруға уағдаласты. Бұл жобада туристерге тартымды дүниелер көп дейді жиынға қатысушылар. Сондай-ақ шетелден келген меймандарға Шымкенттің туристік әлеуеті таныстырылды. Олар қонақ үйлер мен мұражайларды ескі қалашықтағы қазба жұмыстарының орнын аралап көрді. Оңтүстік өңірінің қонақ жайлығына тәнті болды. Айтпақшы, келер жылы шаһарға туристер мен саяхатшылар көптеп келеді деп жоспарлануда. Себебі қала ТМД-ның мәдени астанасы атанады. Оған әзірлік қазірден бастау алған. Маңғыстау облысында биыл бизнес үш күнде әлеуметтік жобасы бастау алды. Мақсат, тұрмысы төмен отбасы мүшелерінің үйде отырбақ, кәсіп ашуына қол ұшын беру. Сәйкесінше бастама аясында мұндай азаматтардың қандай кәсіпке екені бар анықталып, үш күннің ішінде бизнесін бастап кетуіне толық жағдай жасалды. Қажетті техникалар мен шикізатты жергілікті меценаттар сыйға тартқан. Елімізде баламасы жоқ жоба аймақтағы 200-ге жуық отбасының тұрмысын жақсартуға жол ашты. Үш күнде бизнес жобасы жалғызбасты ана Ақмайра үбігелі өзгертті. Тігін машинасына қол жеткізгелі бері ол үйінде отырып, тыным таппай еңбек етуде. Сәуір айында басталған кәсібінен аз уақытта мол табыс түсе бастады. Жақында көмекке қос тігін шалып, бизнесін кеңейтуді көздеп отыр. Машинасы, мына тігетін маталары, мына жіптерін ішін өздері бесплатно әкеліп берді ғой. Содан біз тіктік, одан түскен қаражатты келесі өзіміз маталып. Қолдандық, тапсырыстар жетеді. Осы тұрғанда осы қыз жасауы, 9 көрпесі бар, сосын жастықтары мен, ал осы айдың аяна дейін бітіріп беруге мен келісіп алып қалдым. Үш баланың анасы Ақмайра бүгінде танымал тігіншіге айналды. Оның тіккен ою және құрақ көрпелері, шымылдығы мен перделері. Жаңаөзенде үлкен сұранысқа ие. Бір көрпесі 30 мың теңге тұрады. Майра апаның жұмыстарын инстаграмынан көргенмін. Жұмыстары өте қатты ұнады. Содан бүгін тапсырыс беруге келіп тұрмын. Қолданған
материалдарын сапасы өте қатты ұнады, дизайндарда ерекше. Әлеуметтік жоба аясында 50-ге жуық қала тұрғыны жеке кәсібін ашып, жұмыссыздар тізімінен шығарылды. Арасында көпбалалы ана, жалғызбасты аналар мен тұрмысы төмен отбасылар бар. Гүлмира Әбішева, Ренат Досалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Әзірге айтар ақпарымыз осымен тәмәм, амандықта қайта жүздескенше.